Енді спорт жаңалықтарымен таныстырайын. Сербия астанасы Белград қаласында өтіп жатқан бокстан әлем чемпионатының финалына 4 қазақстандық боксшы шықты. Олар кімдер? Көріңіз. Серік Теміржанов жартылай финалда Остфелип Кабалеромен қолғап түйістірді. Бірінші раундта қос қарсылас терезесі тең деңгейде ойын көрсетті. Дегенмен раунд соңы таман Серік қарсыласын нокдаунға жіберді. Нәтижесінде төрешілер бір ауыздан қазақстандық боксшының жеңісін қолдады. Екінші раундта да үш төреші Серіктің жеңісін мойындаса, екеуі кубалыққа сенім білдірді. Жалпы нәтижеде Қазақстан боксшысы қарсыласынан 3-2 есебімен басым түсті. Осылайша ел құрамасынан финалға шыққан 4-ші жолдама иесі атанды. Еске салса, күндізгі сессияда құрамадан Теміртас Жүсіпов, Махмұт Сабырхан финалға шыққан болатын. Ал кешкі сессияда Сәкен Бибосыны финалға берілген 3-ші жолдамаға ие болды. Ал ел құрамасынан Аблайхан Жүсіп, Жапон Савернец Окадзагваға есе жіберді. Еске салсақ, ширек финалда Нұрбек Оралбай, Санатәлі Төлтаев, Асланбек Шымбергенов, Саматәлі Төлтаев пен Нұрханат Райыс қарсыластарына жол берді. Ал ширек финалға дейін Бек Нұрмағанбет, Айбек Оралмай мен Нұрлан Сапарбай қарсыластарына есе жіберді. Шерхан Мұратбекұлы, Жамбыл Ньюс.